Баршаны сәлем, достар! Бүгінгі бейнероликте сіздерге интернеттен қалай ақша табуға болатынын көрсетемін. Бұл хайп жоба, уақытша істейтін сайт. Бұл жақта регистрация өту керек бастамасы. Сілтемесі осы бейнероликтің описаниясында тұр. Кіресіздер, өздеріңіз қолданып жүрген почтаңызды бастапқыда енгізесіздер, одан кейін пароль ойлап табасыз және «Регистрация» деген түймені басасыздар. Кіргеннен кейін бұл жақта бірінші бізге ақша құю керек. Ақша не үшін десеңіздер, яғни бұл жақта, мысалы, 10 доллар құйып, артынан 100 доллар шығарасыз деген сияқты ұғым бар. Бірақ та бұл жоба уақытша істейді. Сіз қанша табыс табасыз, бұл сайттың істеуіне байланысты. Сондықтан бірінші болып кірсек, жаңа жобаға табыс табамыз, ал егер де артына кіретін болсақ, онда ақшаңды айырылып қалуы мүмкінбіз. Бұл жақта, мысалы, сіз биржа арқылы құясыздар, Binance или Bybit арқылы құясыздар, Kaspi Gold арқылы құя алмайсыздар прямой. Мына осы адрес кошелька, бұл жаққа минимальный пополнение 10 USDT, яғни 10 доллар құю керексіздер. 10 доллар құясыздар. Міне, мен қазір ғана счетыма 10 доллар құйып қойған болатынмын, сәтті келіп түсті. Енді бұл жақта «Количество оценок» деген бассам, яғни күнделікті «Начать количество оценок» деген түймені басамыз. Мына жақта бізге көрсетіліп тұр, 13% дейді. 13%-ымыз ол 1 доллар 30 цент болып есептелінеді қазір, қателеспесем. Бізге көрсетіліп тұр, иә, 1,35. И бұл сізге 365 күн бойы доход алып келіп отырады, иә. Бірақ та енді 2 апта істейді дегенге сұрақ бар үлкен. Міне, мына жаққа өзіміздің адрес кошелегімізді мына жаққа қоямыз, мына жаққа сумманы енгіземіз. Қазір 1,35 деп енгіземін и «Поддержать» деген түймені басамын. Все, біз ақшаны сәтті шығардық. Пароль безопасности бастапқыда регистрация өткен кезде сол жақтан ойлап табасыздар, соны қайтадан ол жаққа каждый раз теріп отыратын боласыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырып кетіңіздер. Келесі бейнероликте көріскенше!